Мергенбаев Дүйсенбай Қалдыбекұлы, Оңтүстік Қазақстан облысының волейбол федерациясының атқарушы директорымын. Мынау өтіп жатқан халықаралық турнирге Дінмұхаммед Қонаев атамыздың атындағы жылда келіп қатысамыз. Биыл 8 команда қатысып жатыр. Екі топқа бөлінді командалар. Бірінші топта бірінші ойынды қазір Қазнау екі командасымен өткіздік. 2-0 есебімен ұттық. Жалпы команданың дайындығы жаман емес бұл турнирге. Жалпы командалар да мықты дайындалып келген. Жаңғы Ардагер командасы тұрақты дайындалып осы турнирге жақсы дайындықпен келдік. Енді бір жеңімпаздар командасы қатарынан көрінеміз деп жақсы дайындықпен келдік. Наша команда «Спартак», она, в принципе, в Казахстане известна. Мы очень много лет ездили. Был небольшой перерыв этого турнира. Он сейчас возобновился, мы очень этому рады. И рады гостеприимству в таком великолепном зале играть. И вообще на Братской Республике хочется лишний раз побывать. Это для нас большая честь. Аграрный университет, он же у вас с большими традициями. И он очень спортивный. Мы много лет назад сюда приезжали и на вузовские соревнования. То есть аграрный университет у вас, можно сказать, почти номер один в плане спорта, в плане подготовки и так далее. Димаш Ахметовтың туған күні 100 жылдығы. Одан асты ғой, 100 жылдығынан асты. Бірақ жыл сайын осындай бір турнирді өткіземіз біз. Сондықтан бүгін бәріміз рахаттанып ойнадық. Шетелден келген командалар, Киргизиядан, Киргизияда шетел ғой қазір. Өзбекстаннан үрекендер көрініп тұрмында бәрі. Сондықтан осылай Димаш Ахметов болу біз еске алып ұмытпай жүрміз. Өте жоғары деңгейде өтіп жатыр. Бұл жарысты ұйымдастырған Қазнау университетінің ұжымына үлкен рахмет. Басшысы Тілектес Есболов Мырза қашанда өзінің іскерлігімен, өзінің осындай ұйымшылдығымен, қашанда көпшілігімен елдің көзіне түсіп жүрген үлкен азамат. Бүгінде мінекей үлкен жарысты бастап, үлкен бір істі атқарып жатқан жағдайы бар. Ол кісіге үлкен рахмет айтам Тараз командасының атынан. Тараз командасы осындай үлкен жарыстарға қатысқанына біраз жылдар болды. Олжас Омаровичтің жарысына енді Құда қаласа, Алла қаласа
May ayında kelemiz degen ümitimiz var. Osunda jarış bola bersin, jaştarga ülgü bola berek. Jaksa, rahmet. Taraz, Jambıl oblıstık Voleybol Federasiyasının vice-prezidenti Tileubay Şayniyaz. Мы приехали из Ташкента. Команда у нас называется Ташкентский педагогический государственный университет. Что мы часто приезжаем на соревнования, вот на этот турнир день рождения вот Алжа Сулейманова, потом на юбилей Телектасага турниры приезжали. Потом вот Кунаев, Адиль Мухаммад Умарович, тоже приезжаем вот сюда. Вот сейчас такое впечатление у нас, там такая организация, очень хорошо, что ставит организацию соревнований. Мы радуемся, что это приезжаем, друзей увидели, вот что это детство, которое играли мы с ними. Как сказать, что это организаторам спасибо за то, что нас пригласили, такой праздник устроили. Мы рады. И игры идет равные, все команды, что этот, несмотря они все ветераны, на площадке как молодые вот двигаются, что все вот это дальнейшее развитие волейбола помогает вот на такие соревнования, воспитывает вот молодежь на это, на таких турнирах. Ben Karimcan Datkayevich, Rahim Kulov, veteran voleybola тоже вот. Oyundan alğan eserimiz biz bugün utup aldık. Kırgızlardın komandasını utup aldık. Oyun öte küçlü boldu, kıyım boldu, ağır boldu. Bırak da ünadı, olarga da bizge de. Jengenen keyin ösüp söylege bolatın çıkar. Al jalpı turnir bolatın bolsak, mına 7-nji turnir. Bir 5-6 yıl ötküzülbegen, burun ötküzülüş edi. Endi kaytadan bastaldı bu turnir. Endi biz bastap berdik Almatta. Özlerin körüp otursalar, kazak öte kızık ötüp atır. Bizden keyin Chimkent ötküzemiz dedi kelesi jılı. Onan keyin Jambıl ötküzemiz dedi. Onan keyin Almatı oblısı ötküzemiz dedi. Ösüp arqata jalgasa beredi. Dinmuhammed Kunayev Kazakstanga köp eŋbek siŋirgen adam. Sportqa da kulturağa da bärine köngül audargan adam goy. Sonundan soksın eske umutulmasın dep eske alıp oturayık dep mineki ardagerler arasında osunday jarış sürüp atır. Körüp otursalar ardagerler jastarına qaramastay qara terge tüsüp oynap jatır. Men oylayım osılay oynay bersin, jastarga ülgü bolsun, jastar bizdiñ artımızdan osılıp jalgastıra bersin. Osunday turnirler köbirek bola bersin. Elimiz aman bolsun, aspanımız aşık bolsın. Beybitçilik bärlik jerde jaqşılık bolsın. Qazaqstan jasay bersin. Sizlerge de köp rahmet. Мне 63 года. Мы уже не первый раз выступаем здесь на Казнау. Выступали на Олжасу Сулеймену. В молодости мы играли, чемпионы Казахстана были среди. Я за Восток играл, теперь я в Астане. Сейчас преподаю детям волейбол, шахматы, учу детей. Спасибо организаторам за такое, ну, собрали нас всех. Мы теперь наше поколение отдаем младшим. Организовываем соревнования, детям даем, чтобы они были такие же, как мы, спортсмены, не курили, не пили. И я желаю Алмате процветания, побольше турниров. И мы обязательно в Астане сделаем турнир такой же, соберем всех. Волейбол, вот я, млай, это вот демократичный воин. Волейбол, да, команда, командный дух, деген болат. Волейбол барса, жақсы тәрбие алады. Содан кейін өмірде жақсы болады. Мен білем қаншама жас балдар осы волейболға келіп бізбен бірге жүріп қазір жолдары ашылып үлкен сондай дәрежеге жетіп жатыр. Волейбол күш те береді, техника береді, координация береді и былай қарым-қатынастықты өте жақсы қылады. Қонаевты еске алу
Oğuzluğa baylanıstı ardagerler arasında voleyboldan turnir ayaktalıp otur. Özleriniz görüp otur. Kadir final oyun jana gana bitip otur. Öte tartıştı boldı. Oğuzluğ Kazakstan oblası ardager komandası men buna Kazak'tan Ultuk Ağırarlık Üniversitesi'nin komandası oynadı. Biz buna ekide böyle sevimden ұтып отырмыз. Ойын өте тартысты болды. Ал енді алаңдағы жігіттерді қарап отсаңыздар, әр қайсы оңтүстік Қазақстан облысынан келген азаматтарымыздың өзі 50-ден жасы асқан азаматтар әр салада қызмет атқарады. Біреуі ғылым саласында болса, біреуі мына ішкі істер басқармасы, біреуі мына кәсіпкер, біреуі дәрігер өрнегін көрсетіп отыр. Әр ойыншы волейбол мәдениетін, волейбол өнерін жетік көрсетіп, бүгін мына жанкүйерлердің көңілінен шықтық деп ойлаймын. Өздеріңіз қарап отырсаңыздар, қаншама студенттер қатысып отыр. Осының бәрі студенттерге мына тұлға арқылы, мына спорт арқылы, мәдениет, өнер арқылы жастарды тәрбиелеу. Осының барлығы мына болашақ жастардың қолында. Қысқы 6-шы универсиадада командасы 3-шы орынға ие болып отыр. 35 команда қатысқан. Сонымен қатар волейболдан жоғарғы лигада ойнайды. Баскетболдан командамыз, футболдан командамыз, республикадағы жүлдегерлер. Осының барлығы университетте спортқа көңіл бөлу, тәрбиеге көңіл, мәдениетке көңіл бөлу. Соның барлығы ертең мына ауылға білімді, ғылымды, мәдениетті, өнерді алып баратын ауылдың балалары. Осы мына университетіміздің бүгін осындай мәртебелі еліміздің біртуар азаматы, мемлекет қоғам қайраткері, социалистік еңбек ері Димұхамед Ахметұлы Қонаевтың аруағы қолдай берсін деп айтқым келеді. Я понимаю, что она первая раз.